Спорт әлемінен жаңалық. Футболдан 2018 жылға әлем чемпионатын іріктеу кезең аясында Қазақстан құрамасы бірде-бір жеңіске жеткен жоқ. Он кездесуден тұратын топтық бәсекеде бас командамыз 7 рет жеңіліп, 3 рет тең ойнады. Астанадағы соңғы матчта Армения құрамасын қабылдаған отандастарымыз бұл жолы да мардымды ойын көрсете алмады. Бірінші таймның ортасында қақпашымен бірге бір шыққан Генрих Мхитарян қонақтарда алға шығады. Дегенмен 63-ші минутта әуелеп көтерілген топқа бірінші жеткен Бауыржан Тұрысбек таразы барасын теңестірді. Қорытынды есеп 1-1. Жалпы біздің топты алғашқы орын еленген Польша құрамасы әлем чемпионатына тікелей жолдама алды. Ал Александр Бородюк баптайтын біздің құрама соңғы орында. Ресейлік маманның бас командадағы алдағы тағдыры бір аптадан кейін шешіледі. Біз жанкүйерлерімізді қуантқымыз келген. Енді осы нәтижеге де ризамыз. Әрине оптымыз келді, күш салып болмай қалды. Енді өзім жанкүйерлерге алғысымды айтқым келеді.